Құрметті қазақстандықтар, келіп жеткен Наурыз мерекесі құтты болсын. Сіздерді осы Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Енді Наурыз мерекесінің ең үлкен дәстүрлі тағамы Наурыз көже деп аталынады. Осы Наурыз көженің қалай жасау керек, сонымен сіздерді таныстырып өтейін. Мына жерде тұрған Наурыз көжеге қосылатын дәндер тұр мына жерде. Тары, күріш, бұршақ, маш деген бірінші мына тарыны суды құйып, суға тұзды салып, одан тарыны қосып, қайнатып, пісіріп аламыз. Одан кейін мына маш бар, мына жерде бұршақтың түрлері бар, бұларды жеке қайнатып аламыз. Одан кейін мына құртты қайнаған суға салып қойып, езіп, төгіп тастап, шайқап, тағы бір екі шайқап төгіп, содан кейін барып, қайнаған суды құйып қойып, соныменен тұзды құртты еземіз. Енді осыған жаңағы езген құртты қосамыз. Енді тұз саламыз. Енді турап дайында қойған етті саламыз. Енді осы Наурыз көжеден дәм татып ішеді бәрі адамдар. Бұрынғы заманда қарын жарылғанша ішу керек деп үлкен кісілер сөйтіп жататын. Наурыз көжені тойып ішу керек дейді. Ал енді астарыңыз дәмді болсын, Наурыз құтты болсын, Наурыздан Наурызға амен есен жете берейік.